Достар, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, мистер Нурик. Достар, бүгін біздер дейтін FIFA ойынын ойнайтын боламыз. Достар, бастамай жатып арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Мен достар, 2 аптада мен екі видеодан салып отырам. Сондықтан да мені қолдап кетейік. Егер сіздердің қолдауларыңыз көп болса, может, мен бір аптада екі видео салып салатын шығармын, сіздер қолдап кетсеңіздер, достар. Мен FIFA ойынын негізі тастап кеткенмін. Негізі кеше жаңа ғана жаздым, қайта ойнап көрейінші деп, бұрынғы аккаунтым, яғни. А, достар, алдыңғы видеода менің дауысым жазылмай қалыпты, мен тексермеппін оны. Негізі просто мен мына қолдан, мен бұрында Мадизен қолданатын едім, қазір осы қолдаманы қолданып жүрмін. Негізі мен Мадизен қолданатын едім. Просто бәрі Мадизен қолданады, мен де Мадизен қолданатын едім. Так, бұл жерде Марадона немесе Пеле дейді. Пеле, давай. 109-дық Пелені бермейтін шығар да. Сразу 109-дық Пеле беріп кетсе де. Ема, мынауың зор ғой. Пелені қайдан береді? Так, новый не деймін, мынау, походу, новый событие. Ема, Азар дейді, Канабаро дейді, Кобель дейді. Мә, көбі түсіп шығыпты ғой. Так, үшінші неге не шығыпты? Так, Кафу дейді. Так, нормально негізі болады. Негізі болады. 400 тұрады екен. Подарка беріп тұр екен, тегін, ашып жіберейік. Ой, билет жоқ. Ема, Бейл ма? Ема, Вандерсар 109 дейді. Эусебио бар екен. Пеле мен Марадона. Мә, мына Пеле зор шығар. Марадона да бар екен. Месси бар екен. Месси білемін мен, бұлардың шыққанын білем. Хернандес шығыпты. Осы ұнайды. Осы защитник маған қатты ұнайды. Ема, мынаны таңдайсыз, мынаны таңдаған жақсы сияқты. Так, тұр, мен бұл жер әлі бізге қызық емес, бізге магазин қызық, магазин. Мына жерде мынандай подаркілерді алып алайық. Коллект, коллект, бәрін алып алу керек негізі. Интернет, Wi-Fi дұрыс ұстап тұрған жоқ негізі ше. Бір жаман жері. Достар, бүгін біздер пак ашатын болдық қой, конкретно пак ашайын деп тұрық қой, примерно да. Примерно пак ашайын деп тұрық. Так. Неге ашылмай жатыр? Негізі интернет жаңа жақсы ұстап тұр еді. Қазір қуып тұр кішкене. 300 мыңды алып кетейік. Болды, 300 кристалды алдық. Енді магазинге кіреміз, сторға. Так, 10 мың теңге, так, 3 мың теңге, 3 мың кристалдық. Бізде мынандай пак бар. 104-тік, яғни маған давай Бейлді берші, немесе Ривалды. Осы екеуінің біреуі маған керек. Маған нападающийлер керек тек. Маған правый керек, а, левый керек айтпақшы. Менде левыйда 106-лық па біреу тұр әйтеуір, ұмытып қалдым. Походу, бір Маеде де ма, сондай бір Италия. КВ. Рома. CV ме? Танымайды екен. Танымайды екен, танымайды екен. Ба, жоқ, мына жерде тұрады екен бірақ. Мынандай бір бәле түсті әйтеуір. Бір адам түсті конкретно. Так, қатты күшті емес ау деймін жаңағы адам. Роберто Карлос дейді. Неше түрлі адамдар бар екен. Ой, тегін адам тұр екен, алып кете салайық. Тегін пак тұр екен. Бәрі тегін пактағы адамдар онша емес. Так. Модрич шықты, Мюллер шықты ғой 106-лық, 106-лық, бірақ маған нападающий керек жоқ. Менде 30 мың бар екен, Мюллерге жетіп тұр екен. Мюллерді кәдімгі қылғындырып алып кететініне тұр екен, короче. Так. Давайте, достар, 2,5 кристаллға, короче, пак ашып жіберейік. 102 мен 109-лық 2,5 кристалл. Кембл бар, Скул, мә, бәрін алу керек болып тұр ғой. Мә, Санчо бар екен. Джексон бар екен, Николас Джексон. Джексон деп ғой, Джексон. Да, кеттік, ал бастаймыз. Бастық. Басында онша емес игроктар береді, ол айдан анық. Так, опенен кеттік ал. Вулкат, Марокко, нападающий, ойбу. Қанша ақша бар екен менде? 3 миллион дей ма? Так, аз екен, аз, аз, слишком аз мына ақша дейтін. Значит, пак ашуға болмай ма екен? Ема, екі эт отыр ма? Алып кету керек қой мына этоны дейтін. Мә, этолар, это тұр екен ғой, это. Мына этоны алып кету керек қой. Кака тұр екен, еба, какаға бәрібір алмаймыз оны. 104 плюстардан үшеу тұр екен. Үшеуіне үш түрлі нәрсе қолданылады. 106-лық адамдар қолданылады екен. Ой, бұл керек жоқ. Так, бізге мынау ғой почти керек болып тұр. Келе келмейді. Ё-моё, бұған келмейді екен. Блин, 103-тік бар ма? 103-тік бар екен. О! О! Екі адам болады екен. Кеттік, бісміллә деп бастайық. Бастық ал, бастайық дей беремін. Бас, басайық. Давай, давай, волкаут, волкаут, волкаут бар. Волкаут болады екен ол жерде. Так, Америка нападающий. Пепси түсті, Пепси. Пепи, Пепи дей ме, сондай адам түсті. Не қылып тастадым мен? Ой, не болып кетті? Тез басылып жатыр. Болды. Так, лигада бір бәле жоқ па? Йо, мен лигадан лақтырып тастаған ау деймін, походу. Короче, достар, мынандай бір Шымкент деген бір неге кіріп кеттім, лигаға. Мен негізі шымкенттік емеспін. Мен Қазалыда тұрамын негізі. Так, пак бар екен. Мен бәрін алып кетейік. Бісміллә, кеттік ал. Оппа, бастадым. Оп, кеттік ал. Нидерланды. Аякс. 105-тік. Да, онша емес, онша емес. Онша емес адамдар. Лайн ал, бәрін алып кетеміз. Негізі дұрыс клуб таппадым. Дұрыс лига. А, айтпақшы, сіздерге менің составымды көрсетіп жіберейін. Міне менің составым. Мынау менің бұрынғы составым. Мінекей. Не, воротада Зиеш бар. Жақсы состав негізі. Просто левыйды ауыстыру керек. Защитниктер нормально, вратарь нормально, просто екі ЦП-ны ауыстыру керек и нападада бүкілін ауыстыру керек қой. Левыйды да, нападающийді да и правый не нападающийді да ауыстыру. Ал достар, осымен менің видеом аяқталды, достар. Келесіде қайта жалғастыратын боламын. Сіздермен болған мистер Нурик. Всем пока, чау.